Аптап ыстықта тұрғындар өзен көлді бетке алып шомылуға асығатыны рас. Алайда көпшілігі сақтық шараларын ұмыт қалдырып жатады. Өңірімізде суға түсу маусымы басталысымен қайғылы жағдай орын алды. 57 жастағы азамат шомылуға рұқсат етілмеген су айдынына батып кеткен. Құтқарушылар тұрғындарды тек арнайы орындарда ғана шомылып, қауіпсіздікті қаперден шығармауға шақырады. Сонымен қатар күннің ысуы және адамдардың салғырттығы салдарынан биылда бірнеше дала өрті тіркелді. Облыс бойынша 24 гектардан астам орман алқабы отқа оранған. Қазір жауапты инспекция қызметкерлері мен төтеншеліктер тілсіз жаудың алдын алу шараларын күшейтуде. Былтыр суға түсу маусымында 18 адам тілсіз жаудың құрбаны болған, оның 5-еуі жас өспірім балалар. Төтеншіліктің айтуынша, мұндай қайғылы оқиғалар әсіресе рұқсат етілмеген орындарда шомылу салдарынан болады. Биыл ескертпені елемей қауіпті су айдынында сүңгіген 57 жастағы азамат қапияда көз жұмды. Құтқарушылар мәйітті тәулік өткен соң тапқан. Қазіргі таңда сот медициналық сараптамасы жүргізілуде. Облысымыз бойынша 69 суға түсу орындары белгіленді, демалуға арналған, суға түсуге арналған орындар белгіленді. Қазіргі таңда ол орындарды тіркеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жаз мезгілінде табиғат аясында демалған кім-кімге болмасын ұнайтыны анық, дегенмен қоршаған ортаны аялау, қауіпсіздікті сақтау дегенді көпшілігі мүлде ескермейді. Шала сөндірілген отын, шашылған қағаз бен қораптар, спирттік сусын құтылары, мұның барлығы тілсіз жаудың тұстануына себеп. Жаз басталғалы ормандарда 3 өрт оқиғасы тіркеліп, 24 гектардан астам алқап от қоранған. Отын жақын кезде соған сақ болу керек. Оның айналасы әдейі жаңа бір диаметрі 1 метрде алдын ала қазылу керек. Әбден жағып болғаннан кейін сосын оны өшіруді ұмытпау керек. Жаңа жүрген кезде кейбір кісілер от жаққан өшірмей тастап кеткен. Соның басқа кісілермен өзіміз болып өшіруге тура келді. Сосын темекі тұқылдарына сақ болу керек. Өрттің көпшілігі сол темекі тұқылын тастағаннан болады. Айта кетейік, кінәлі тұлғаларға Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 367-ші бабына сәйкес 150 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынады. Еркебұлан Смадияров, Ербол Мендіғалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.